Мынау комнатада қарап отыра беріп шаршадым ше. Басым ауырып кетті уж. И айтпақшы, видео түсірмеймін ба да? Барып қалаға барып влог түсірмеймін ба бір апталық? Қазір видеоны қосып жіберейін. А менде айтпақшы камера соңғы рет ана жақта болды ғой. Мына жақта ма тастап кеткен едім. Мына полкалардың ішінде болу керек. О, болды бәсе. Эй, хей, бәріне сәлем достар, сәлем болған мен Иско, қалайсыздар достар? Бүгін мен влог бастайын деп жатырмын. Айтпақшы достар, бүгін наурыздың бірі, Рамазан айы құтты болсын. Сосын айтпақшы достар, Рамазан айы жаңағы ең күшті күн, жаңағыдай қуанышты күн дейді ғой. Сол енді сіздерге де сол қуанышты күн болсын. Сол наурыз енді келді. Менде бірақ наурыз келгенімен менде әлі қыс болып жатыр ма, білмеймін, біз жақта, короче. Қызық ше, короче, бізде әлі қыс. Так, достар, мен неге видеоны қостым? Айтпақшы достар, мен сіздерге ырзамын ше, достар. Мен маған 250 подписчикке аз-ақ қана қалды. Давайте, достар, 250 подписчикке жетіп, 300 подписчикке жетіп, 400 подписчик, ойбай, ойбай, 400 подписчикке жетіп, короче, сөйтсек та, достар. Сіздерден сондай күтемін енді. Білмеймін, достар, татырмызды сынбаймыз. Все, достар, короче, сол достар, мен сіздерге влог түсірейін деп жатырмын. Айтпақшы, мен қалаға кеттім мен, короче. Давайте. Бір аптадан кейін ба қайтадан келемін, короче. Так. 13-ші ауыл осы емес па да, ютуберлердің ауылы? Ха-ха-ха-ха. Мен бұл жақтың бәрін жаруым керекпін. Кеттім, бәрін жарам. Блин. Короче, мен жақтың бәрін жаруым керек. Осылай, осылай. Уху, күшті, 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 күшті. Бәрін жарам. Бәрін. Бәрін кәдімгідей ауылдың бәрін быт-шытын жарам. Ха-ха-ха-ха-ха. Мен деген бұл жақтың жақсы көрмеймін мен вообще. Мен бұлардың хейтерлерімін. Ха-ха-ха-ха-ха. Уху. Опа. Ойбай. Короче, мына жақта мен де айтпақшы, мана админнен не сұрап алған едім? Шамалы жарты сағатқа. Айтпақшы, мен мына жерде бір нәрсе тағы жарам деп едім ғой. Мына жақта дүкен жарты сағат. Дүкенді кәдімгідей быт-шытын шығарайық. Все. Аха-ха-ха, кеттім мен. Ойбай, мына жақта екен, қайтатын жақ. Мә, қала маған ұнады. Осы келіп, шамалы клубқа барып, демалып келу керек еді. Мә, просто күшті ғой, қалайсың, ема, күшті, қуанышты. Мә, бүгін кәдімгідей күшті қуанып тұрмын ше. Мә, вообще күшті болды. Мен не көріп тұрмын? Ауылға не болған? Ема, достар. Ё-моё, видео түсіріп келе жатыр едім. Не болған? Мә, күшті настроениемен келе жатыр едім ғой, настроениемен. Іші не болған мынаның? Хотя бы мынау не деген? Айтпақшы, ютуб хаус не болды? Ютуб хаус. Ема, не болып қалған? Достар, ютуб хаус. Мә, ютуб хаусқа дым ешкім тиіспеген, бірақ шетелдер қайда? Соңғы кетіп бара жатқанда болған еді ғой шетелдер. Ауылда болды негізінде, бірақ мен ол кезде мен именно кетіп бара жатқанда ешкім болмады. Одан кейін шетелдермен сөйлестім ғой мен келесі күні. Я, опа, ана қараңдар. Ема, мына жақта не болған дейді? Ема, достар, ауылға не болған вообще? Не істеген ауылды? Мә, достар, тапқан адам бытышын шығаратын. Мә, ауыл күшті настроениемен келе жатқан адам настроениесін құртып, мә, надоел. Еще, достар, мына көріп тұрсыздар ма, қан аяқ, ема, қан қан болып жатыр. Міне қан, әне қан, міне қан, ё-моё, қан қан болып жатыр. Оппо, мен ана, достар, мынаны қараңыздар. Мен, мә, мынау не, әкім крыса ма, не? Ладно, қазір бұл важный емес, сонда да қарап жіберейік. Мә, қалай, қалай деймін да. Мә, қан болып отыр мына жақтың бәрі, достар. Короче, мен бұл жақтан қайтадан қалаға кететін сияқтымын или білмеймін. Күшті настроениемен келген едім, бүткіл настроениемді құртты ғой. Короче, достар, сіздермен болған мен, Иско, сау болыңыздар десең, е, не айтам, достар? Мә, кім істеп кеткен мына жақты? Кім тапсам, өлтіретін едім. Мә, жительдерге хабарласайыншы. Так, қазір. Алло, чё там, Иско? Чё там, чё там, қалайсың, е, житель? Е, ауыл не болған, ема? Е, өткенде білмеймін, бір әйтеуір мен деген кеше ғана кетіп қалдым мына жақ деген. Білмеймін, ё-моё, бүткіл жительдер жоқ, мен ғана қалып қойғанмын. Сосын үйіме кетіп қалдым мен қаладағы. Йо, сен де басқа адамдар тастап кетіп, хотя бы білмейсің ба не болған? Жоқ, жоқ, білмеймін мен. Мен тұрдым да, осылай тұрдым, сосын қашып кеттім. Қан қан болып атты. Ема, житель, ладно, давай. Мә, достар, мен білемін, мынау өсекші житель ғой, содан сұрап отқан едім ғой, не болғанын білесің ба деп. Мә, достар, мынаны қараңыздар, қан қан қылып кеткен. Ё-моё, не істейміз енді, ема? Аликке звондау керек. Мынау әлі подаркалар тұр ма? Аликке ауыл не болып кеткен деп бүйтіп Аликке барып жазып алсамшы. Менде телефонда оның номері жоқ ше. Былай компьютермен сөйлесе берейінші қазір. Так, ол өзі де жаңа қалаға кетіп қалған, қалып қоямын мен, керек емес, бара бер деп қалып қойған еді. Аят екеу. Так, достар, жазайық. Ойбай, ойбай, не болып қалды мынау? Аха, аха, так, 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 Алик, ауыл бүйтіп суретке түсіріп жіберейін, сосын көрсетемін ғой. Ой, бүйтейінші, достар. Оп, так, так, болды, түсіріп алдым. Аликке көрсету керек. Так, мына телефоннан мына компьютерге жіберейін. Так, все, қара, мынаны қара. Так, болды, жіберейік. Ема деп отыр ғой мынау. Екі экран түсіндіріп тастайыншы, стримда керек қой мынау, анау. Так, не дейді? Все, все. Е, дос, мен, короче, қалаға кетемін ау осы ше. Мына жақта, ойбай, ема, достар, күте қалды. Мен айтпақшы, кішкентай кезімнен паркур қызығамын ше, паркур. Давайте, достар, сіздерге қалай көрсетіп жіберейін, қалай паркур жасайтынымды или көрсетпей ақ қояйын ба? Так, давайте көрсетіп жіберейін. Так, маған былай су ала салайын. Менде, айтпақшы, креатив бар, сол үшін ала салған ғой. Оба, все. Ешік. Все, короче, достар, білмеймін, короче, Алик айтады, қазір саған такси жіберемін дейді. Сосын сол жақтан кетіп, сол жақтан не істе дейді, короче, келеді дейді. Короче, қазір звондайыншы, звондай деп жазайыншы. Так, Әлі жібердім ба такси? Тезірек келсінші, қол аяқ қорқынышты екен. Так, все дейді, келе жатыр, аз қалды дейді. Так, достар, мен осылай влог па, білмеймін, видеомды ма, короче, осылай видеомды аяқтаймын. Достар, көріп тұрсыздар, ауылға не болған, жительдер жоқ. Короче, сіздермен болған мен, Иско, сау болыңыздар.